Бұра, мен қазір барғой эфир бермесеңіздер м өзім жеке бағдарламама шығып кетемін бар ғой аты қандай блсдар ма блеі қандай кен аты сондықтан уайымды жеңудің бірден, бірден бір несі инструменті бұл жоспар деп ойлаймын да мен бір кісі бар да осы кризис кризис деп отдел продажны жауып тастаған да кризис менің ойымша наоборот қазір мүмкіндіктердің ортасы сияқты да мен экономикалық тұрғыдан мен келісе алмаймын мен мен де келісе алмаймын ана жерде мысалы халық бар елу мың табады ол бес мың теңге жоғал ол сезеді ғой кәдімгіей е сонда мен далада жүрмін маған ештеңе болған жоқ бірақ мен уайымдап жатырмн да соталып кетемін ба деп ол кризисте кедей адам кедей болады бай адам бай болады болды неге біз регулярно шықпаймыз модераторға байланысты емес шығар ол енді ол ол енді осжерде резиденттерге негізі негізі негіз біз өте тұрақты шығамыз ғой негізі қуаныш мырза да? басқаларға қарағанда иә ә, тт мен ойлаймын ә, негізінен өзіміз жаңадай ортамыз ә, бір болған кейін бір жерде жаңа жұмыс жасаған кейін негізі өте тұрақты түрде шығабыз гема ә, подкастқа ә, барып келдім ә, көрдім жақсы екен орысша сөйлеп марғұан аға жақсы сөйледі бәріміз сындадық марғұан ағаны шыымен ойлармен төлестік и как раз кризис туралы сөйлестік сол жерде марған аға ә, біраз жақсы ойлар айтты көрген шығарсыздар өздері мен өзінен жеке сұхбат алдым ғой қойыңызш мен өзін өзінен жеке сұхбат алдым марғған ағадан бізде формула б деген керемет бір айлық практикум болған сол практикумда енді қатысушылар оба болды кішене слишком көп пердоз болып кеткен сияқты контент ақпараттың контентті ана жердегі ыыы ағадан кейін кәдімгі студенттер бар ғой жекеге шығып рахмет айтып мынау деген үш жүз мың теңгеге емес мынау деген үш миллионның несі ғой деген сияқты ша сізәдігдей uh, 네, не түсіндіңіз бәке мәкен ауырып тұрса да алып шықты е осы студияда түс сол күні бір күні алдым неге талдықорғана ауызашарға барамын деп мотоциклмен шыққанмын ғой жаурап кеттім де жарт жолдан қапшғайдан қашып кеттім қайтып кеттім айналып кетіп қалдым соның өзінде ертесі келіп денем деген кәдімгідей дірілдеп сөйтіп отырмын да сөйтіп марған ағанан сұхбат алдым сөйтіп бағана жерде ұмытып кеткенсің ауып жатқаның марғаы кеіп қалдың а қапшағай кетіп бара жатқанмын тура енді қапшағайдан қайтып кеттім кәдімгідей мықты мықты ақпараттар тарайды еще ана марғуана қандай ғой көбінесе орыс тілі аудиториямен көп жұмыс жасап сағынып қалыпты қазақ тілі аудиторияны ой бір кірсем беріліп жатыр ғой ашылды ағам деген марғуана әдемі ашылды сол кезде андай түйіндер айта асыз ба жоқ айта алмаймын көру керек оны ол үш жүз мың төлеп келген адамдардың езі десең иә жоқ түйіні түйіні маған ұнаған сұрақтар конкретно қойып алдым да шынымен қазір не істейміз біз жарайды кризис кризис деп сіз қорқыта бересіз дедім бірақ бірақ айттыңыз ба бетіне сөйтіп иә қазір бәрі қрқытып жатыр сізд де қорқытп жарыр айттыңыз ба айттым бәйке конкретно солайдесеңізші жәке менің айтқан жерімд көрісалыңызшы генба перестал осмотреть вас после вашех этих негативых почему потому что смотрю это на меня тоже сильно влияет честно я вот последние два подкаста не смотрел последний смотрел с турловым ага. потом смотрю тут а тут уже это плохо это плохо ладно не буду пока смотреть поэтому во время кризиса сіз ерекше айттыңыз бірақ мен мяқты, Мен менмен сіз қатал айттыңыз сөйтіп сол жерде айттым де кризистің кезеңдерін сұрадым жақсы кризис деп сөйтіп әдемі 5 кезеңге бөліп берді біз қай кезеңде тұрғанымызды и мына кризис сіздің ойыңызша қанша уақытқа шейін созылады деген сұрақ қойдым и жауап бере жауап бере алмады енді өйткені белгісіз дейді де мысалы кезіндегі қаржылық кризистің өзі екі мың сегіз екі мың тоғызыншы жылы екі жыл созылды дейді мысалы шы қаржылықтың өзі ал мына жерде қарыжылық та бар бәрі отыр ғой дейді да мына жерде ше қазірші мына кризисте ші сондықтан бұл менің ойымша ұзаққа созылатын сияқты бірінші былай айтсақ болады ма кризис дегеніміз не марған аға осыны жақсы айтады жақсы айтады марған аға бір не қылса қойсақ болатын шығар жақсы түсіндіретін жері бар марған аға принимает кризис или любую беду проходит по пяти стадиям первая стадия это отрицание вторая стадия это гнев третья торговля четвертая депрессия пятая признание и принятие кризис деген негізі мен келісемін андай ожидание реальности дейді ғой м сол ожидание реальность адамның жаңағы несімен қалауы мен оның мүмкіндігін сәйкес келмеуі дейді Кризис отношение дейді ғой мысалы үшін ескендір мырзаның жасағанын қалаймын бақ, олай болған жоқ и сонда арамызда қатнаса кризис болады болмаса там бизнесте де кризис болады сенде мысалы үшін выручкаңмен там э, сенің шынайы планыңмен э, фактінің несі болмаса там айдың соңында қалтаңда қарасаң ақша аз деген сияқты то ест ол кризисте солй сол мини кризистер пайда болады сол маған аға қысқаша -қыс солайайтады -қыс -қыс иә ожидание реальность а көп болса ше мысалы мен бизнестің орында миллион қалады деп ойладым енді он миллион қалды менің күтіміме реальноь сәйкес келмейді ә, бұл кризис емес бұл нді минусовы ғой бұл ер деген токо негативныйпоследстиясы бар ана жерде адам қуанатын шығар енді енді бұл жерде маған сол кездегі марған ағаның сұхбатынан қатты ұнағаны сол қазіргі таңда енді кризис дегенде қазір күту басталады дейді да яғни қазір әрқайсысы өзінің проблемасымен жеке қалады былай қарап ау отырсаң әрқайсысы қазір сондай ғой мысалы ойбай ертең не болады екен анау бола ма екен деген өте ә, баяу и даму басталады сол моментте айтады да бірігу керек дейді керісінше яғни осындай коллаборациялық түрде клубтарға вот сол кезде бірлесе шешу керек дейді да мәселелерді сол кезде анау бір біріне көмектесесіңдер и сол кезде уже выходтар тауып кетуге болаы дейді мана не деді үш жерге ақа салу керек деді ғой қазір кризистің кезінде иә біреуі біріншісі точно өзіңе жеке дамуыңа де өзіңе дамуыңа ақша салу керек деді екіншісі сенің ортаңа жаңағы клуб бір нәрсе соған кіру керек деді үшіншісі саяхатқа иә осы жерге ақша салу керек деді да сол кезде сен потому что анау точкадан шыға аласың деп жалпы мен енді ақыр тақырып кризис болып отыр ғой мен ойлаймын да кризис дегенде бұл жерде енді кризистің бір үлкен бір несі белгісі бұл ә, сенде болашақ уже айқын емес то есть мен егер кризис деп айтатын болсақ н былай деп да болашаққа деген уайым егер мысалы үшін болашақта сен болашағың уайым тудырса ол енді кризис мысалы үшін білесің да ертең жұмысқа бара алатың білесң ертең мыалы үшін жиырма төрт күні кредит төлей алатыныңды білесің і ә, там мынау күні барып там договор қоятыныңды мынау күні там ы кассаңны жабатынын білесің да бәрі белгілі и бұл бұл жерде қатты кризис емес ыға иә түсіп жатса да аз а да, аз болса да бұл енді кризистің сипаты бірақ сенде қатты проблема болмайды өйткені сен болашақта білсең жоспарлай аласаң ал кризистің ең қатты және біздің психикамызға ең ауыр тиетін жағы бұл болашаққа деген жоспардың болмауы белгісіздік иә yeah. өте ауыр өте қиын да то есть н өйткені адамданапедктин да, предиктивный кодирование ә, ә, деген бар адамның миында бір ол бүкілнәрсені болжағысы келеді да ары қарай не болады мысал үшін мейірбек мырзамен мен, мен ә, контактта боламын мысал үшін ескендар мырзамен контактта оламын мен ескендар мырзаның келесі секундта не істей алатынын білмесем менде паника болады да сен анау біз кейде бір болады ғой бір кейде бір сәл есінен жаңылған адамдар болса біз одан қорқамыз ғой кіше кейде иә yeah, не айтып жіберді ен не айтып жібереді екеніді білмейсің да сен ана ол л б адамдар көп жерде біз кейбір адамдармен даже біз ана контактты біз ментально байқамай үзген күннің өзінде де жаңағыдай да адамның непредсказуемый болған кезде не екенін иә вроде бы как бізге қызық непредсказуемый болғаны бір жағынан да бірақ адам сол предиктивный кодирование дейді адам сол болашақта с жаңа адамның не істейтіні вообще болашақты жоспарлай алмаса психикаға өте ауыр қатты тиеді ал ал ә, ә, екен керек ә, да и ол ауыр тиген кезде сы кризисте как раз таки бізде енді сол ауыр сен уже өлшей алмаған кезде фактілар жетіспеген кезде адам өзінен өзі байбалам салып дейді ғой бір уайымға қарай не қылады да ең ауыр тиетіні сол кризистен ші ана ауыр мысалы осы бір кризис деп айтатын болсақ болған оқиғалар елдегі болсын халықаралық аренадағы болсын сіздерде қандай уайымдар тудырды болашаққа қатысты көп сөйлеген жоқпын ба жоқ айта беріңіз әдемі айтып жатырсыз январьда мен мысалы еліміз б сөз бермей қасыңыздағылар вообще сөз бермейсіз халық тыңдағысы келіп тұр маған мен бар ғой қазір ше видео монтажды үйреніп жатырмын маған қазір бар ғой эфир мен өзім жеке бағдарламалып шығып кетемін каналдың атына қарасам каналдың атына қй жарайды онар жоқ мен ондай түсіндім бар ғой жарайды бұл ер не болып отыр қазір это болып отыр түсіндік оны не қылса мен бөлек бағдарлама алып шығып кетем ғой деп қандай ат қоясыз сол кезде жарайд шонбай бізде біз қалдық мысалы шомбай компаниясы жоқ сіз не қоясыз сол кезде қандай қоясыз каналды не қылбаймын ғой каналда шықпаймын ғой ә. мен бағдарламадан бөлек бөлек айдарма екінші бағдарлама шығ бөлек аты қандай білесіздер ма білесің қандай Үй, <laughs> екен аты қандай жоқ ғой екінші шанс не үшін екінші шанс деп аталады қателіктерді де түсініп оларды шешу туралы шоу болады ток шоу елдер маскамен отырады оңай ма саған джиги <laughs> чан <laughs> шақырамын <laughs> деген сияқты болып жатыр ана жерде светті артынан бересің дегендей в общем январьда Ә, тарихымыздағы ең аз сатылған продажаның бірі сол январьда болды ең аз ә, бірі бірі бір январьда болды сосын февральда болды соны сұрайды да маркетинг бөлімі вроде бәрін істеп жатырмыз сол вебинар сол формат сол лид, бәрі сол болып жатыр дейді да сол бюджет сол бюджет неге түсіп кетті деген сұрақ сонда мен айтамын ә, да біз білім ә, берушілер жаңағы курс курс арқылы білім беретін ә, компаниялар болмаса осындай бір мекемелер біз бай, ә, негізінде өнім не андай бір луивитон аяқ киім сатпайды статус береді деген сияқты біз негізі курс бі сатпаймыз негізі біз сататын нәрсеміз үміт Үм. болашаққа деген үміт ә, енді ел ойлаңыз адамдарда үміт болмайтын болса болашаққа қарай сенің нең вообще өнімің керек емес та өйткені болашаққа деген не көп такүмән күмән күмән көп сондықтан менде мысалы үшін не де өте үлкен сондай не болды вообще еліміз кетіп қалады кетіп бара жатыр ма деген сондай қатты уайым болды мысалы үшін январьда O, солдан кейін ә, маған кейін февральда доллар тиді доллар тиді өйткені біз енді өзіміздің нелерімізден бөлек еще кішігірім жобаларға біз ақшалар салғанда салған как доллар бойынша кейбір кісілермен келіскен партнерлар не болады екен не дейді екен аналарға ә, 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 қазір не доллар қымбаттап жатыр ақшамды ертерек уақытынан срогынан бұрын шығарып аламы ба деп сондай бір талап қоя екен деп кішкене уайымдадым бірақ бір екі күн болды сосын кейін бәрімен сөйлесіп келісіп бірақ Ө... мынау да, мысалы үшін продажаның қазір ә... инфобизнесте көп кісілер қазір қиналып жатыр біз де солардың біріміз кеше марғұна аға айтып жатыр ғой оңай емес деп өйткені оның украина нарығы кетті ресей нарығы кетті оны сөзсіз біз де сездік бірақ маған осы продажаның несі қатты не қылған жоқ маған ә... ана бір екі шоттан кейін шыншы... шын... үшінші үшінші болып қалды да почему то білмеймін маған сіздер оған дейін кризиске дейін тенгр көп оқитын ба едіңіздер мен қазір әзірге шейін әдет болып қолған тенгр көре беремін да сол кризис кезінде сл кезде басталды менде шығып кеттім содан кйі ығып кеттіңіз ба мысалы әзірге шейін қарап отырамын салыш әдет болып қала кіріп мысалы жалық ретінде жаңалықтарды қарай беремін иә біліп отырушы маған көбінсе сол әсер еткен нәрсе бағанағы сияқты енді әрине ол январдағы енді кәдімгідей шок болдым біраз уақытқа шейін тіпті жаңағы инстаграмнан кетіп қаламын деген сияқты еще мерек мырза сізде не жоқ ә видеолар бар ма жоқ па машинаңыз теккен машинаңыз не қылған жоқ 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 машинаға сондай эпицентрде болдңыз да примерно кәдімгі бәрін көрдім ғой мона жерде и ә, сол кезде кәдімгідей бір ана бір реніш болып қалды ма сондай болып қазақтарға деген өзіміздің елімізге деген бір ше бәрін вообще қоя саламын инстаграм деген сияқты бір сондай бір кезеңдер болып жүрді одан кейінгісі бо украинаның несі ыыы ә, ресей арасында конфликттен кейін уже доллар секіргені бастаған одан кейін уже бизнеске әсере бастады инфобизнес саласы отыра бастады осылардың барлығы бірінен кейін бір кетіп жатыр да үстіне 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 сен ана ударлар келіп жатқан сияқты ғой головкин ударлары көп келіп жатыр да сен қорғанып үлгер алмай ғой ананышы бұрышқа тұрып өзің вот сол сондай моменттер болды и қазір тйтпай уже -түп, жай жай реттелді и сол кезде моментте сразу ойландым отырдым да не істей аламын не істеуге болады қандай нелер бар Ө, варианттар бар не істеу керек егер мынандай болса мынандай сценарий болса қандай болады мына сценарий болса қандай болады деп уже сразу же и сразу расходтың барын азайттым өзімдегі өйткені енді білмейсің ғой не болатынын ары қарайшы ә, көптеген артық шығындардың бәрін келтіретін жерлердің бәрін келісіп уже анау бір дайындала бастадым да егер ертең аяқ астынан срочно осындай мысалы қаржылық не істейтін болса уже қаржы келмей қалса ай сайын расходтарың бар мысалы да солардың бәрімен жұмыс жасап кішкене кішкене өз өзіме келіп алдым сөйтіп ше уайымды жоспармен басуға тырыс иә иә менде андай бар да мысалы наоборот сондай моменттерде қатты жұмыс істеп кетемін негізі кәдімгі қатты жұмыс жасап андай тыпырлап андай бір тез тез жұмыс жұмыс жасап жасап анау неге атакаға шыға бастаймын да өзімше керісінше отырып қалмаймын да керісінше атака өйткені біліп отырмын қазір мен отырып қалсам анау батпаққа батқан сияқты бата беретініді түсініп отырмын да ары қарай шығу қиын болатыныншы керісінше сізді комфорт зонадан шығарып жібереді ғой иә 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 керісінше вот әрекетке шығып шығып алды қарай жүріп жүгіріп кеттімнесінш жоқ негізі нені жаңағы енді мен психологияны кішене нейробиологияны деймі ма сон нейрофизиологияны кішкене не, зерттеген кезде түсінген нәрсем уайымды неге жеңетін нәрсе бар да мысалы үшін маған екі жүз жетпіс миллион деңге қарыз болып жүрген кезде ә, мені уайымдататын нәрсе ол екі жүз жетпіс миллионды мен там қарыз өзі емес иә өзі емес екі жүз жетпіс миллионды қалай құтыламын деген уайым мен қатты не yeah. қылды да и біз мәкеңмен жүрдік қой құдайға шүкір осы жолды аман есен бірге өттік менің есімде мен, есінде, үм, біз, мен ә, мен түсіндім қалай істеу керек так же жасап бір түсінсің ғой ол сол кезде тыныш шығып кетті да маған мысалы екі жүз теңге ол қатты уайымд жатқан жоқ мен түсінген кезде бірақ екі ә, миллион теңге қарыз болып сенде план болмаса қатты уайымжатады да сез екі жүз жетпіс бес миллионнан теңгеден асып кетеді негізі ше сондықтан уайымды жеңудің бірден бір несі ә, инструменті бұл жоспар деп ойлаймын да мен, сен, жоспар, жоспар жасай алу иә осыған yeah. қосайықшы қоса қазір ә, негізі шынымен ә, кризис бірақ, ә, кризис деп жатыр ғой бірақ кризис деген бірінші очередьте үлкен енді шомбай бизнес кул ә, қазақстан нарығында үлкен компания ғой сол үлкендерге әсер етті да мысал, Ағанта мысалы мен түсінемін да өйткені ол үлкен деген активтері бар содан кейін оған әсер етеді деді да ә, подкастында да айтып жатыр екіде үш миллион ба үште екі миллион доллар ма ә, дейді а енді мен просто бізді қарап отқан адамдардың көбісі қарапайым адамдар ғой өзіміз сияқты олар жасап жатқан адамдар бұл кісілерде бұл кісілерге кризис қатты әсер ете қоймайды негізі менің ойымшашы олар бұрынғы қазақстандағы бар ақша ол айланып жатыр да иә шетелден келетін ақшалар может шетелден келетін тоуарлар ә, россиядан кішкене тоқталып қалған шығар ә, бірақ қатты бір мен неге малый бизнесқа бір қатты әсерін әлі байқамай тұрмын да өзім өйткені бір кісі бар да осы кризис кризис деп отдел продажын жабып тастаған да отдел отдел маркетинг жаып тастаған а наоборот осы кризис кезінде элдің бәрі жабылып жатқан кезде наоборот маркетингке көбірек салып отдел продажиа наоборот обучение өткізіп персоналыңа ақша салып өзіңе ақша салып қимылдасаң кризис менің ойымша наоборот қазір ненің ыыы ә, мүмкіндіктердің ортасы сияқты да ну экономикалық тұрғыдан онамен келісе алмаймын мен ма? о, қынасы, мысалы, мен де келісе алмаймын өйткені қарасыз мысалы там менде там миллиард бар и мен миллион жоғалттым ол мен я, миллион жоғалттым әңгіме ретінде күшті сияқты бірақ мен оны сезбеймін де ешқалай ана жерде мысалы халық бар елу мың табады ол бес мың теңге жоғалтты ә, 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 ол сезеді ғой кәдімгіей ол бес мың теңгені жоғалтп жүз ана жүз миллионан бір ол анаумен салыстыру қиын ғой жоқ бұл бір одан кейін барып екіншісі жаңағы марғұан ағаның ыыы кризистік этаптар бар ғой бірініден ]まあ, уайым тақырыбына қатысты жаңағы жоспарды басады деп жатсыздр ғой эизенхаур ә, американың президенті болған мынандай сөз бар да соғыс кезінде енді нағыз дағдарыстың ситуацияның мұң құбылатын кезі ғой соғыста мен жоспардың дым емес екенін түсіндім дейді да ол оған не дейсіздер бұл иә ото бесмарты германия иә соның бір несі бар керемет методикасы бар оны канцлер ғой болған қазір қателеспесем қателеспесем иә иә сөйтеді оны түнде ұятады бізге француздар шапты бізге деп ңайтды шкафтан сол шкафтың сол сол жағындағы үшінші нені алыңдаршы деп ашса соны француздар соғысқа келсе не істейміз деген жоспар бар екен да ары қарай ұйықтап кетті дейді де ол не ғой хикая ғой сондай сондайқисса бұл енді ә, моментте қиын мен мысалы үшін мына нәрсені қатты түсіндім да мысалы үшін ғашық болмай жатып бір қызға саған болашақ ә, жарың туралы жоспарлаған әлдеқайда ә, тиімдірек и оның пайдасы бар практикалық тұрғыдан ғашық болғаннан кейін емес та да? ғашық болғаннан кейін ол жоспарың вообще түкке іске аспайды өйткені mm -hmm. мен енді жаңағы ми тұрғысынан да оны прайминг деп аталады егер сен уже басыңда әлі қара шқандай сезім жоқ адам жоқ н ешқандай бір е варианттар жоқ сен жайлап жоспарлай бастайсың мынандай болса екен анадай болса екен ана қызы болса екен деп жоспарласаң бұл бір жағынан дұға тілек есебінде кете береді бірақ бір жағынан да бұл миға бір сигнал өйткені ол примерно сондай адамдар сондай қыздарды сондай типті адамдарды жайлап байқайды іздемейді ол байқайды енді мына жерде тура сондай бұл енді кризистің кезінде уже қиын бірақ ә, енді келесі жол бірақ қу қуанышымыз ғой кер кеше мәкен екеуміз сөйлесіп жатырық қой бұл біздің ішкі іштей сезіліп жатқан үшінші кризис іштей сезіліп жатқан бір жылдағы ма жоқ ә, жалпы екеуімізің ә, ә, біргеөмр іштей м төртінші шығар іштей екеуіңіздің жұбыңыздағы ма партнерлікте иә біріншісіоқснтоқсн екі мың он сегізде мен жаңаы қарыз кезінде меуербек мырза андай қалай деп айтсақ болады өзінің еркінен тыс осы темаға кілесті кел, кел, енді қаншалықты сезінгенін білмеймін бірақ енді қасымызда жүргеннен кн хочешь не хочеь анау бір ә, адам анау атты ұрған ұрса ана ат болмаса да аттың ұрғанына жануардың қиналғанына қарап біз сезінеміз ғой енді ол кісі бұл кісі иә бұл кісі енді сөзсіз оны сезген шығар екі мың он сегізде кризис ол ол кезде ешкімде кризис жоқ бізде енді тұлғалық кризис деп айтайықшы біріншісі болды бұл жерде енді қатты бұның бір оңай жері бізге нарық тыныш болғаннан кейін біз оны оңай өттік деп ойлаймын екі мың екі мың жиырмасыншы жылғы бұл карантиндегі кризис д кризис қой өйткені ол белгісіз ол оныңүсті алғашқы бір айда бір жарым айда қорқыныш содан аман есен біз өттік еще өсіп өттік мына енді біздің үшінші осы саладағы үшінші бір не кризисіміз и да бірдей да в общем анау цикл бір енді әрі уникальный конечно бірақ цикл бір біз жасаған қателігіміз бір то есть енді елге қанша жерден нақыл айтсақ та біз өзіміз енді не емеспіз ғой идеальный емеспіз да сол бір қателікпен бір қателікпен түскенбіз да то есть қаржылық управленияға байланысты кім кейбір кісілерде жаңағы кочина бір нәрсе келген кезде мен финансты баса беремін да сонда жаңағы кісілер қоймайды жаңағыдай өзіңізде там мына қандай болды ана болды деген кейбір кісілерден байқаймын көздерінен сондай сұрақтардышы айтамын да жаңағыдай ы иә бізде бар істеп жатырмық бірақ мен сол істемгеннің қателігін көргеннен кейін айтып жатырмын деймін да ол міндетті түрде міндетті түрде оны сен жаңағыдай сен ә, андай ә, қателігім көп болғында, сол көп болған да сонын мн қатты түінемін и сонымен сол үшін сұраймын деді д жаңағыфиановй управление деген ол сенің қателігің солжерден болады деп бұл біріншісі екіншісі екі жерде үш жерде де болған қате бірінші екінші, ә, шынды, қателік финанс учет екінші қателік вот құдай бізге сол сезімді береді бірақ сонда да бірнәсі, кезе, бір нәрсе тапқан кезде бір жела тапқан кезде сол жела постоянно болады деп ойлайсың да вот осы қателікке не қылды оны марғонаға да айтқан марғжонаға былай айтқан қуаныш дейді мен дейді екі темадан өте жақсы ақша таптым дейді бірінші тема дейді бол, дейд. билайн, ұғыз, билайн, бұл связь дейді билайн ол кезде билайн атлеспесем билайн карт картал картел ол кезде мен ойладым дейді ол вечно осылай болады екен дейді да төрт бес жылдане ма секірдім бірақ қазір қарасаң дейді ол уже ондай не болмай қалды дейді да ондай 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 не болмай қалды банк дейді кезінде қалай маржа болды қазір ондай маржа емес кризисный темалар дейді да то есть қарап отырсаң қуаныш айды да там білмеймін айбим то есть кез келген сала өзінің бір құлау шеңбері бар да мысалы үшін ноутбуктар там азайып там планшеттер кетті деген сияқты кете береді да и ол қуаныш ол нормальный нәрсе деп айтып тұр бірақ сонда да как будто бір постоянно осылай болатын сияқты не қыласың да постоянно кеше өркен мырзамен кездескемн сол айтады да біз не семинар семинарларға шақырады дейді да обучение бойынша ол кезде басында см бес жыл қатарынан біз жылына елу не бердік дейді семинар бердік дейді бес жыл қатарынан ойладық дейді да ол былай болды вот вечно осыдай болады деп бір кезде резко бітті дейді да біз хорошо что біз басқа нарыққасекіріп секіріп ауысып үлгердік басқа нарықта игеріп үлгердік әйтпесе егер мен сол нарықта сөйлеген лектор болып қалатын болсам мен қазір жұмысыз қалатын едім дейді да шынымен бұл екінші қателігім сол осы сала как будто өмір бақи осылай болатын сияқты болып көрінеді да ана бір хотя түсінесің былай білесің сезесің осы бір кризисті бір не қылмайсың да бір меңзебейсің жаңағы үш айлық алты айлық фонд болсын подрука деген сият бірақ айтылады оның бәрі стеледі бірақ әйтеуір ә, бізде кейбір кезде бір аман қалсақ не қылсақ йеуір осылардың более менее болғаны деп ойлаймын да жаңағы бізде вот екі қателікті біз қайталадық бірінші қателік финансовый учет екіншісі қазір ақша тауып кезде тура осы маржа тура осы пайда тура осы лид тура осы трафик тура осы жаңағы ііі ә, конверсия болады деп ойлайсың да ол міндетті түрде бір азаяды сондықтанда альтернатива жасап жүрген жоқ мен сіздердің айтып отқандарыңыз компания жөнінен ғой мен адамды айтамын да мысалы өзімнің ыыы ағам бар да маған звондай береді звондады да үйде ақшам бар не істеймін доллар сатпай жатыр анау көзінде паника да сосын мен ойлап қарадым да өзім сөйтсем ондай паника ол ол адамда емес ө, барлық адамда бар но, продукты кәзір, ө, ө, қарасан, қымбаттап жатыр қазір кез келген платеждің түрлері уже қарасаң он мен жиырма проценттің арасында қымбаттап кеткен бірақ мен өзіме сұрақ қойдым да просто мен осы қымбаттауына доллардың бағасына кризиске әсер ете ба әсер эте алмаймын мен әсер алатын затым бұл... эк ақ эки ақ нәрсе иә yeah, мен, менің можыд, өзімнің сағатына табатын ақшам шығар может hmm. оған да әсер етемейсің ғой қалай әсер етесің жоқ мен өзімді кішкене дамытсам енді иә oh. yeah, мен өзімді кішкене дамытып өзіме ақша салсам сонда менің фокус вниманием тек қана қазір кризис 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 емес ну мына жақта болмай ма өсу жағында адам ыыы ә... жоқ мен қаршы мырза ме мен сізді түсініп отырмын ше мен екеуміздің әңгімеміз бір да просто мен сіз мына вершина тұрсыз да а мен соған жеткенше может сол өсу барысындағын шығармын жоқ екі нәрсе адам басқара Ө... алады басқа нәрсені басқара алатынына қатты сенбеймін оойдаш жаңағы ысалы результатты да сенбеймін қара істейсің сен по любому ше бірақ ол результат андай жүз мысалы үшін мынаны алсаң сто процент құлайды Ө... результатта ондай емес та сен істесең ол болу не емес та оның болмай қалу несі қа қаупі көп та не ықтималдығы бар сондықтан мен басқара алуға да қатты не ғылмайды да келмейді да мен айтатын нәрсем мынау адам екі нәрсені жү жүз процент басқара алады бірінші нәрсесі адамның ішкі халі халі басқарғанда қабілет болмауы мүмкін бірақ басқару мүмкіндігі бар екінші жасайтын амалы болды осы екеуіне бұл адам а, ә, вот бір бүкіл шансы бар ары қарай осыдан туындайтын нәтижесі оның ы ә, бір басқа да бір ақшалай бейнетін зейнеті анау мынау ол ол енді құдайдың берген берекеті бірақ осы екеуі адам үздіксіз басқара алады да жоқ былай саласалса болатын сияқты а қараңызшы мысалы қазір средний майлықты где то мен жүз жетпіс мың екі жүз мың теңге деп алатын болсам аптасына қырық сағат жұмыс істейтін болса ол адам ну сағатына төрт жүз бес жүз теңге табады да ну мысалы ол ол сол төрт жүз бес бұл теңгеге бұлір доллардың бағасына қарағанда соған әсер ете алады да бұл кісі адамдар шы әрекеті емес состояниесі арқылы болды тоесть әрекет арқылы мысалы білі курс оқу мүмкін онда былай айтаызшы қуаныш мырза мен сізбен әрекеті арқылы может ой состояниесі арқылы ол әрекеті. әрекетін әсер етеді жоқ әрекет адамның мысалы үшна паника болып тұр адамның қолында паника болмау мүмкіндігі бар да паника болу мүмкіндігі паникасын басу мүмкіндігі бар адамда оны білсе дұрыс істей алса оны жаңағы хадисте ғой әдемі хадис бар ғой жа ңағы қарыздан құтылу хадисінде ең бірінші жасадын иә алла тағала мен саған сыынамын дейді иә біріншісі дейді уайым мен өкінішке то есть ол пайғамбарымыздың вообще қызық фундаменталды нәрсе де жаңағы кризис деп айтамыз қарызда бір кризистің бі түрі ғой өте үлкен түрі ғой бір күні пайғамбарымыз со мешітке келеді сөйтсе сахабасы отыр сахабасын сұрайды сен неғып намаз уақытынан тыс бұл мешітте отырсың дейді қандай сұрақ сұрақтың өзі қандай иә мысалы үшінші yeah. yeah, иә жұмыс істесін деген ғой енді сонда иә расулалла дейді мен қарызым көп дейді соны мен уайым басты дейді сол үшін мешітке келдім дейді қарашы мынау өте жүз қаржылай, қаржылай сұрақ иә қарыз деген мысалы үшін рухани сұрақ болмайды ғой ол иә yeah, yeah, yeah. ол жүз процент қаржылық дүниелік сұрақ сөйтіп пайғамбарымыз ол кісіге мына бір дұғаны үйретейін саған дейді да дұға үйретеді дұға енді дұғаның переводы бір қайрат жолдба ағамен енді оны айттық қой сөйлестік бірақ переводы ә алла тағала мен саған сынамын дейді неден сынамын дейді біріншісі өкініш пен уайымнан с өкініш деген өткенге уайым деген болашаққа екіншісі әлсіздік пен әлсіздік пен жалқаулықтан дейді әлсіздік пен жалқаулық бийшаралық бешаралық иә б әлсіздік деп айтайықшы енді әдемі болсын да енді әлсіздік пен жалқаулықтан сиынамын дейді екіншісі екеуі ұқсас нәрселер ғой үшіншісі жаңағ айтатын нәрсесі айтады сараңдық пен қорғақтықтан сынамын дейді сараң болудан және қорқақ болудан сынамын дейді одан кейін сынатын нәрсесі мен саған алла тағала дейді қарыз болудан қарыз болып болы елдің алдына таба болудан енді алдына жаңағы ұят болып қалу иә ұятқа қалудан саған сынамын дейді енді қарап отырсаң қара қаржылық сұрақ <hazı> қаржылық сұраққа 1 e, nan, бір грамм қарап отырсаң әрекет иә мынаның ішінде әрекет бар әрқайсысында да бірақ ішкі состояние туралы жауап берген да бар жұмыс істе базарға бар деп айтпаған да э, өйткені неге бірінші нәрсе мындай уайым болатын кезде ол адамды сырттан неғылмайды сырттан әлі әсер етпейді ол ә, нәрсе ең бірінші осы жерден уже доллар не істеп жатыр кетті мысалы да теңге жерге түсіп жатыр и ең бірінші нәрсе менде сол проблеманы өз көз енді жаңағыдай психологиялық инструменттерді көп білмесем де ана нәрсенің ананың маңыздылығын түсіру керек болды да яғни қазір онсыз да өмір сүруге болады деп ең бірінші есіме түскен нәрсе өзбекстанның сомы есіме түсті да ойладым да өзбекстан сомы қанша жылдан бері кезінде қап қап таситынбыз ананы шы мысалы шы барасың мынандай ә, пачка болаы сумкаға салып аламыз ананы шы өзбекстан өмір сүріп жатыр ғой деймін да әйтеуір несін істеткізіпы өліп қалған жоқ қой өзбектер қанша мынау мына иә значит яғни ол қатты не істемеді ғой теңгенесі мен өмірмен қатты мысалы да ол жерде де көппен бірге көре аламыз все значит оны басты мысалы ше и осы сияқты әр проблемаларды анықтап алдым да мені уайымдатып отқаншы и біртіндеп аналарды баса бастадым салыстыру салыстырулар салыстыру арқылышы чтобы анау менің көз алдымда анау қазір өте үлкен нәрсе болып көрінбесін деп отырмын да анау өйткені оймен үлкейтіп жотырмын ананы и одан кейінгісі мен ойладым қазір хотя бы табыс таппасам да хотя бы ең бірінші менің целим мақсатым қазір по нулям жабу ай сайын расходтарым несімен мысалы да чтобы бы нулям жауып отырсам яғни неде қалам, ең төменгі ең минимальный одан кейін уже табыс тауып жатсам мынанша болады одан ең идеальный болса мынанша табамын деген сияқты ша осылай уже пландар бағанағы жоспар да, и да? сценарийлер құрып ондан мынанай түйін шығарса болады ма мысалы өзіңді енді ақыры біреумен салыстыратын болсаң дұрыс салыстырып үйрен деген сияқты ше енді бұл жердегі анау несі адамдардың мынандай ғой любой нәрседе сен мысалы даже кеңес айтқан болын нестіп болсын әркімнің өзінің деңгейі бар да yeah. просто мысалы мен қазір айта алмаймын ғой менде қазір хотя бы жинаған кішкентай болсын қорым бар бірақ біреуде вообще қор жоқ та yeah. екеуміздің күйіміз екі түрлі ғой бұл жердегі нәрсе де да? екеуіміздің ойлауымыз екі түрлі сол себепті бұл жерде бірдеңе деп айтудың өзі қиын да ал егер мысалы мен уже өзі, өзімнің деңгейімдегі басқа адам болатын болсам мен оған без проблем екеуіміздің ой алмаса аламыз а бірақ ар жақтағы тұрған бағанағы сіз айтқан сияқтыы ә, тауып отқан мысалы жүз мың теңге бірақ ол ертең жұмысынан айырылып қалатын болса ғым. тіпті оның даже айлығын жиырма мың теңге қысқартқанның өзі оның өміріне семьясына өте қатты әсер етеді да мысалы жоқ бұл жерде ана құрал мен мақсат деген бар да біз кейде соны шатастырып аламыз да, мейірбек мырзаны ана тақырып нсияқ мейрбек мыраның құралы бұл жаңағы маңыздылығы түсіндіру салыстыру бұл құрал мақсатым негізі успокоить ету иә yeah. иә yeah. жаңағы мен сөзім бөлініп кетті қайда не айтып бізді түсінбей кетсіз із сөзіңіз жоқ негізі өте дұрыс нәрсе айтып отыр ғой кезеңдерін айттыңыз ғой кризистің кезеңдері бар дедіңіз этаптары бар сол маңызды сияқты қазір жоқ мен қараңыз ол кезекті маңызы да бірақ мына жерде біз анауай ой внений қараңызшы осы жер фундаменталды қателік тур фундаменталды қателік осы жерде келеді да өйткені біз сыртқы нәрселерге не қыламыз да ырты нәрселерге ана бір мсалмен келе жатым түсінбй қалдым ода еінші мсал келіп кеті сйтіп түсінбе қалдым негі мынау сұрақа жауап бере асиәре оңай емес қой бірақ сонда сондада айтып көрейін қарапайым некей иә жоқ идея мынау біз осы жерде жасайтын фундаменталды қателік мен енді анау үш кризистен аман есен өткен қазір өткен өткен шықтымыз білмеймін әйтеуір шүкір мен сондай бір ощущение бар бірақ мынандай да біз жасайтын үлкен қателіктердің бірі біздің ішіміздегі болып жатқан уайым біз осыны қателесеміз да қара уайым іште болып жатыр иә yeah? то есть кризистің бірінші бірден бір сипаты іште болатын сипаты ол іште сезіледі сыртта қатты сезілмейді қара жаңағы мен авария айтайын деген нәрсем мен авария болды бірақ мен сотталған жоқпын ештеңке болған жоқ құдайға шүкір ол кезде де сотталған жоқ едім бірақ мен сотталып кетемін ба деген уайыммен жүрмін да әліжі то есть бірінші кризис ол іште басталады да негізі сыртта емес сыртта доллар жүр бірақ мебек бының қалтасында ақшасы тұр ашөліп отықан ешкім жоқ бірақ уайым событиедан бұрын пайда болады біз осыны бір шатастырамыз да yeah. кризис сыртқа қарағанда ішімізде бар бірінші и біз іштегі кризисті қарашы қандай жаңа пайғамбарымыздың хадисін мен не келіп отыр да біз іште болып жатқан кризисті сырттағы инструментпен жөндегіміз келеді да осы болмайды да тс дұрыс патмысалы мысалы үшін жаңағы ә, білмеймін қатты әрекет жасап кетеміз долларды паника не ғылып кетеміз жаңағы сатып аламыз то есть анау бір білмеймін не бар тағы бас қандай нелері болады жаңағы ақшалардың барын бір жаққа барып тықысы келеді болмаса жүгіріп барып араласады успокоиться керек керек енді ол андай ғой бақытты бол деген сияқты әңгіме жоқ қалай ештеңе әрекет тпеу керек па сол кезде жоқ жоқ ең бірінші айтады ой бірінші правило ол успокоиться керек деген сияқт успокоитьс ететі қандй жолдар бар қара біреуге мысалы біреу шынымен табиғатқа шығуы мүмкін бұл бір инструмент иә таиғатқа шығуы мүмкін біреу құран оқып не қылу мүмкін жаңаы классический пайғамбарымыз ға отырсаң тұр тұрсаң жат деген сияқты ғой біреу жаңағы бір суық су алып бір нәрсе болуы мүмкін менде методикам жеңіл менікі жаңағы өзім формула айтн бұл жерде де сыртқы әрекеттер болып тұр ғой бәрібір иә бірақ ішке бағытталған әрекеттер сыртқы долларға бағытталған әрекеттер емес ішке бағытталған әрекеттер формула бда біз айтатын нәрсеміз сол ғой мысалы үшін мысал берейінші қараңыз формула бұда мен өткенде қазір кейс айтудан қалдық та біз сатып жатырмыз ғой кейс айтайын десем уже кейде ұяласың неге өйткені көп кейстер бізде ескі кейстер да мысалы үшін былтырғы даже қазір былтырғы январьдың hmm. кейстері уж актуальны осы январьдың кейстері акуальный емес та көп адаға даже февральдың кейстері актуальны емес неге өйткені уақыт өз, не өзгерді а конъюктура өзгерді мен қазір айтып жігіттер қыздар балалар тек қана маған осы апрельде мартта болған неде кейстерді беріңдер деймін да құдайға шүкір қазір кейстер бар түіндірі айтайық кейс деп отрған ол біздің студенттердің нәтижелеі нәтижелері иә мен мысалы үшін қазір те қана марттың нәтижесін беріңдер дейдін де болды ана бермеңдер ана нәтижеі өйткені ол кезде жағдай басқа еді депші біз көріп жатырмыз қазір көптеген адамдар жаңағы формула б да біз беріп жатқан техникалар бұл ішкі күйді басуға байланысты бір успокоиться дейді ғой а уайымнан арылу осының арқасында біз қаншама қазір нәтиже беріп жатырмыз білмейін бір екі үш кейсті нәтижені төменде берсек те болағын шыға уақыт алмас үшін бірақ мынау әңгіме айтқым отыр біздің ішіміздегі болып жатқан уайымды бұлқан талқанды толқынды біз ішке бағыт өшіруіміз керек еді өрт іште болып жатыр бірақ біз сол өрттің несімен қызды дуғыздуымен сыртқа қанай бір біртүрлі бір түрлі -бір әрекеттер жасаймыз да барып жаңағы долларды бес жүз жиырмадан сатып аламыз там басқа иә төрт жүз елуге түсі кетеді там болмаса да қандай андай бір алдын ала бір біртүрлі біртүрі әрекеттер жасалады да жаңағы айдап жаба салу үйту деген сияқты ол сіз не істедіңіз қуаныш мырза мысалы сол өзіңіз шығу үшін істедіңіз мен бір кей мысал мысалы айтайын қараңыз екі мың недегі нені айтайық мен өзім легендарный деп ойлаймын өз рейтингімде мен бір шөрін тұратын нәрсе бұл карантин кездегі жағдай он сегізінші мартк он сегізінші март жалды қателеспесек иә ма он сегізі мен как штик эфир істеп жаттым да уже жиырма сегізі күні күннен кейін как енді қараңыз ол сол сыртқа бақ эфиріңіздің ішке бағытталғанынаң қандай дәлелі боло мен он күн жаттым үйде он күн депрессиовать деп жаттым прикинь мен ел қатарлы менде де паника ел қатарлы не болды и бе соның үш күн вообще тұра алмай жаттым ол мен всегда солай болады жаңағ мәкең айтып отыр ғой кризис болса жұмыс істеймін депші мен наоборот мен сразу жатып қаламын үш күн жаңа мек кімде маран айтқан мен даю себе возможность паниковать дейді да мен жаттым болды үш күн тұрғым келмейді жатамын менде шпеймін ғой ішпгенен кейі менің ішуім сол ұйқы да иә yeah, есімде момент сөйтемін да мен сөйтемін да жайлап тұрамын да бастаймын медитациям жасаймын сосын жаңағы өзімдегі кедергі табу кесесі деген бар кәдімгі соны сон толтырамын сосын жаңағы мен жаттығуларым бар ойдағы кедергі азайту деген сол жаттығулар жасаймын жатамн болдысл кзд бір жаттығу болған қуа ақшаға әсер ететін әрекеттер дейтін бір таблица болған соны жазамын мен жатамын болды тек қана жаттығу жасай беремін медитация жаңағы ғибадатым дұғам болды мен төрт күн бес күн болсын істеймін вообще ештеңе істемеймін сыртқа бар ғой дүние күйіп бара жатса күйіп жатады сол кезде нд айлық та төле амай жаттық айлықтың уақыты келіп жатты ештеңе жоқ почему өйткені смысл жоқ та жасауданшы әрекеттер мен жаттым сосын мәкең өзі біледі айтамын все мәке мен оралдым деймін иә вот вот мен оралдым болы дайынмын деп айтамын сосын кетті кеттік и жаңағы бұл кісілер оферді дайындады жағы вакцинасы болды басқа болды сондай момент қараңызшы осы кредиттерде мысалы кредитте болсын біз какой то бір әрекет еттік әрекеттің арқасында алғашқы нәтиже шыққан кезде уже үміт пайда болды да болды ары қарай кетеберді ары қарай уже оалып кеттік мысалы да по любоу жарайды ішкі нәрсе не болуы мүмкін бірақ осы моментте сыртқыдан да бір кішігірім нәтижелер керек қой деймін да жоқ қара әрекет болмаса қалай нәтиже болады әрекет болмаса жоқ соны айтып отырмын ғой әрекет болды ғой по любому сыртқа әсер еін әрет ой бірінші ішке бағыттатын әрекет сн кейін барып сыртқа бағыт жоқ андай да қуаныш мырза қараңызшы сол моментте сізде негізі андай ғой шынымен түсіп жатсыз ғой сенімде өшп қаған үміттің алдында бір сенім болу керек қой сол қай кезде пайда болады болмайды ғой сенім қара қара сенім жоқ қой қарашы ойлашы бүкіл қазақстан қамап жауып тастаған жоқ сенің қай кезде келеді деймін да сол кезде жоқ қара іштегі жаңағы дүрбелеңді басу үшін ішке бағытталған әрекет істейсің сосын сыртқа бағытталған әрекет нәтиже береді үміт пайда болады ары қарай кетесің деп тұр ғой сұрақ мынандай іштегі дүрбелең болмайтындай ол тумайтындай істеуге болмай мүмкін емес мүкн иә потому робот енді ол қалай лимпический мий деген бар да бізде мидың үш бөлігі бар иә рептильный лимлимпический және де неокортекс ол лимпический ми деген ол эмоцияларға бағытталған ми енді көп адамдарда лимпический ми нормально жұмыс істейді сондықтан ол адамдарда паника не болады жаңағы сезімдер эмоциялар пайда болады ол жердеші гормондар бөлінеді жаңағы несі бар жол бөлініп жатқан кезде ол қаласаң да қаламасаң да не болады да жаңағы ол ол сезімдер болады бұл жердегі мәселе вот көп адамдар тағы жасайтын қателіктер бұл жерде бір әрекет болды ана бір нәтиже берді мысалы үшін айталық бір рет медитация жасады успокоитья еті ті келесі жолы тағы паника болса бұл көмектіспейді деп ойлайды да хотя бы бір реттік деп бір реттік деп ойлайды да хотя сен парацестамолды бір ет ішкенге тісіңді қоя селсең келесі ол тісің ауырса сен қайтадан парацма шасың ғой сізде позиция ол андай тұмауы іштегі дүрбелең тумау мүмкін емес дейсіз туу нормальной окей ә елдің бәрінде туып жатқаннан кй нормальный сияқты болып көрінеді иә сіз не ойлайсыз тудырмай оны алдын алуға болад ма іштегі дүрбелең алдын алуға нд иәы ол үшін ішкі гармония үнемі тұрақты түрде істеп жүру керек шығарсың бағана пржи медитацияларыңды жаңағы неңді мысалышы әулие болсаң болаы иә әулилік бір деңгейде сондай болмаса мен сол кездегі мысалы есімде жаңағы қуаны мыра өзінің упражнениярын жасады ғой мен тек жүре бердім сол кезде тұрамы ол да мация ғой иә иә жүре беремін любой түсініксіз жағдай жүріп кете беремін болды барамын серуендеп келемін уф сразу қан жүре бастайды не істейді мида жаңа идея келе бастайды уже анау сразу өзім басталамын солкезде айады да мыалы дарханмырзаұса айтады мәке неісейіз қазір дей мен айтамын любой түсініксіз жағдайда мен жүре беремін деймін болды м мен қазір өзімді еске алып жатырмын да мен оңашаланғана екенмін ше оңашаланған и неден жаңа айтты ғой марғуан аға айтқан сияқты бұндай кризис кезде бәрі қазір отдельно кете бастайды иә жеке жеке кете бастайды осы кезде өз деген ба солай да и неығанда бір көмектескен да жоқ ол дінде ііі үміт сыйлау үшін арналған бір инструмент қой ол да Yes, yeah. құдай бізге yeah, yeah. дінді н үшін береді мысалы үшінші бір жағынанда ана діні жоқ адамдардың қатты бір көздерінде бір нұрлары болмайтынна бір қатты напряженный жүретін себептерде бір не ғой бір хикая айтып берсем айтпай ақ қояйын ба айтпай айтпай ақ қояйын қойшы не үшін қызық тұсың сонда көп сөйлеп кетейі жоқ ана құдайға біз үміт артқанымыздың арқасында да біз көп жүкті кейде біз жеңілдетеміз да м әйтпесе бағанағы затқа оралып көрейікші онда жаңағы дағдарыстың кезеңдері бар дедіңіз ғой этаптары бар қандай ба? Қандай? Ә, агадан интервью алган кісіден ары карапт ол иә кезеңді ә, бес кезеңге бөледі да яғни yani, ә, ең бірінші кризистің басталуы одан кейін кризистің қалыптасуы ә, одан кейін кризистің жаңағыдай даму дейді несі бойынша одан кейін кризистің ең соңғы нүктесі одан кейін кризистің жойылыиә иә носы дейді и соның біз негізі қазір екіншісі кезеңіне дейін да мысалы екінші кезеңінде қазір үшінші кезең басталады біз негіз кризисті менің оның марғұана ағаның болжамы бойынша біз мамыр айынан бастап сезе бастауымыз керек халық енді сезеді өйткені ана біз анау ана жақта басталған кризіс енді келіп жатыр бізге қара халық енді сезе бастайды дейді мамырдан жаңағы неден маусым айынан бастап шы вот сол моменттен бастап уже кризистің ең үлкен фазасы басталады д мысалышы сол сияқты осы бес айт салайық біріні қорытып жатқан жоқпыз ба жоқ мен айтайын деп жоқ жоқ бірінші фаза қара бірінші фаза дейді ол кризис басталды бірінші басталады дейді неде нарықта басталады екіншісі дейді екінші кезде і не болады дейді кризис басталды адамдар есті бастайды дейді уже ана көре бастайды жайлап кейстарды анау нелер болып жатқанын жайлап айн иә бірақ сезіп жатыр бірақ қатты басынан өткен жоқ үшіншіде ол поголонно бәрі сезеді дейді анау бізде екі мың жиырмасыншы жылы кажется екі мың жиырма бірдің несі болды ғой июльде болды ғой бәрі ауырды ғой енді жаңағы немен коронавируспен ол сол период дейді да ол ускорение дейді осыдан кейін стабилизация уже ыіі адамдар до того уже үйреніп қалады андай негативный жаңалықтарға ауырғанға иә негативный жаңалыққа уже ол даже не қылмайды да стабильно болып қалады ғо корис ол қалмайтын болады и неде төртінші дно дейді дно деген сөз ол бітеді не ең төменгі нүктесі келеді иә ол уже жаңалықтар жаңағы бұдан хуже болмайды уже болды вот ең хуже историялар болады ол кім маран айтатын нәрсес осы бес кезеңнің мынау соңғы үшпен төртпен бесінде бұл мүмкіндік пайда болады де мына жерде тек қана выжидание дейді а мына жерде аман қалу керек иә иә аман қалу деп. алғашқы үшеуінде тірі қалу ана жақта иә мына жақта уже можно жайлап коронавирус осы жиырма екінші жылдың басында бітті десек болады ма негізі иә сиқт сияқты да үшін енді бірақ кім мысалы қандай мүмкіндіктер бар еді деймін да ол кезде бітіп жатқан кезде мына жақта ма иә соңында мүмкіндік бар ғой жоқ бір несі м с қараңыз біз екі мың жиырмадан бастадық па біз мына екі неде болдық қой біз біз не істедік ііі бізді алатын болсақ қараңыз жоқ біз сола мысалы маска сату болсын курс болсын бәрі басында болған сияқты да мүмкіндіктер аяғында кім не мүмкіндік пайдаланды деп ойланып отырмын да жоқ бұл жерде мынанда ғой мысалы соны сұрадым да қазір қалай қандай бизнестер бастаған стоит не стоит қай кезеңнен бастау керек деп и сол кезде айтады да төртпен бесте бастау керек дейді өйткені қазір мысалы менің жаңағыдай бір таныс кісілерім бар әлі заттарын қымбаттатып жатыр да анау қарызы көп бірақ әлі үміттені отыр мына заты саып жібермн кешегі анау квартираның есі ші мысалы ше әлі доллармен ұстап отыр да несінен и уже қарап отырмын уже түсініп жатырмын мыналар қашан сата бастайды ертең жаңағы анау скоростьқа келеді ғой төртінші кезең келген кезінде анау уже уже ешқайда баратын несі қалмайды хотя активін сатуды бастайды сол кезде қазір қа, қай сатып арзанға хотя қазір сату а қазір қай сатып еререк шығып кету керек ол алды да бағасын қымбаттатып қойды да қазір ойла атыр қазір біреу келіп алып кетеді деген сияқты сияқтышы сондықтан ол айтады төртінші мен бесінші кезеңде ғана жаңа бизнес идеялар кіре бастау керек дейді мынау кезеңде қазіргі сендердің жұмыстарың просто қазір ақшаларың болса ұстап отырыңдар тек қана бизнеске қатты кіргің келіп бизнес бастағыларың келіп жатса ақшаны талап етпейтін тек энергия мен сенің уақытыңды талап ететін бизнестерге кіріңдер болды дейді ол кәсіпкерлерге арталған әңгіме ол бизнес бастайын деп жүргендерге да о жерде барғада мықты нәрс айтады неғып кризистажаңа жаңа жаңа кәсіпкерлер пайда болады дейді өйткені мына төртпен бесте болатын мүмкіндікті мына жердегі бірінші кезеңге кірген кәсіпкерлер көре алмай қалады дейді өйткені бұған жаңа мышление жаңа подход керек дейді да сондықтан сырттан келген бір адам үшін мынау жаңа, жаңа мышление ол нормальной мышление ә, да а да, мынаған ол өзгеріс керек талап етеді мысалы үшін жаңағы бізде білмеймін біз курс атқан кезде де вакцина істеген кезде де ол ондай істеп көрмеген нәрсе еді ғой бізде мынау как то бір гибкий бір миымыз гибкий болып өзгере алдық та ал бірақ өзгере алмай кризистен қиналатындар тіпті бұндай, өліп кететін компаниялар қандай бұл өзгере алмайтын компаниялар ал бұндай қанша процент деп ойлайсыз ескен мырза ондайлар өзгере алмайтындар н тоқсаннан көбі ғой көп басым көпшілігі сондай да сондықтан да мына жерде бұл ана мыналар ескі кәсіпкерлер көре алмайтын мүмкіндікті осылар көреді дейді да жаңағыдай де, қарап есептеп есептемей ақ на есептеп жүрген үйтіп жүрген адамдарға қарағанда кейбір кезде адамдар зап деп кіріп кете салады да болды мысалы үшін жаңағы көп адамдар ыіі коронавирус кезінде мысал үшін қараңыз курс енді жарайы мына кезеңі қатты санамай ақ қойсақ көп курс жасап көрмеген адамдар өмірі ескі көрмеген адмдар бастап ғой қайта ескі курс жасап жүрген адамдар қаты көтерілмей қалса да мысалы үшін бұл жерде мынадай ғойыы сен егер нөл болатын болсаң бұл жер бір керемет саған мүмкіндік болады деп айта алмаймын да бұл жерде мүмкіндік кімде болады сол уақытта мына екінші мен үшінші кезеңде кім ақша ұстай алды запаспен ұстап отырып алды мына жерде ақшамен нанлмен мына мұра кезеңдегі мыналар ұстай алмағандардың несін сатып ала бастайды инвестор инвестор ретінде бір ақша салып мысалы егер сен осы уақытқа дейін нөл болып отырсаң сенің жұмысың просто қазір өліп қалмасан нөльмен ұстап отыршы болды жұмысыңды кәсіпкерлерге ақшасы барларға қатысты ә. мысалы мен қарапайым білмеймін мысалы халықпын отбасым бар мен бір жерде жұмыс істеп жүрмін ол адамдар не істеу керек бұл кезең маған қалай көмектеседі бұл бес кезең ізгсаған сізе ешқандай қатты өйткені сіз бұл жерге дейін и так мықты немен келген жоқсыз запаспен келген жоқсыз сіздің жұмысыңыз қазір ең бірінші анау ертең жұмыстан шығып қалған жағдайда жаңа жұмысқа жаңа мамандықт меңгеріп алуға дайын отыру керек ә. мысалы ше ә. мышление бойынша ше ә. егер егер иә страховка ретінде егер ертең сенің мысалы айлығың азайып қалды ма значит тағы да екінші вариант ұстап отыру керек вот осындай деп ойлаймын да одан басқа не істей мынау ережені ұмытпау керек та кризисте кедей адам кедей болады бай адам бай болады болды дұрыс емес есептей алмаған байлар айырылады байлығынан енді ол ментально кедей болып тұр жаңағы әдетте енді біз миллион доллар бар адам бай емес қой негізі әлемдік не бойынша ол бай емес та сондықтан да сол логика бар кедей адам кедей болады бай адам ортасында жаңағы ортақ қой негізі ол сол орта әсер етпейтін бірақ осындй бір ереже бар Kiiste, үйін, その мен просто ойлап отырмын да егер мен соны ойландым менің туысқандарым бар жаңағыдай жұмыс жасап жүр тұрақты жұмыс жасап жүргендер бар мысалы солардың орнында болғанда мен ністейтін едім деген сияқты ша бағанағы марған ағаның үш заңдылығы бар өзіме ақша салатын едім мен қазір жаңа мамандықтар қандай мысалы болуы мүмкін қазір мысалы мен мына мамандығымды қазір тағы да қосымша мен жылдам үйреніп алатын қандай нәрсе бар соларға мән беретін едім да мынандай басқа қырынан қарап көрейікші мысалы дағдарыс болып жатыр сыртта егер мынанай болса білмеймін бір қандай да бір адам бар дейді мынандай бір вакумда өмір ол бұқаралық ақпарат құралдарын тұынып жатан жоқ жағы тенгр ьюса кірмейді ештеңе қылайды ыайшақа еда ағдары болып жатанын бі жатан жоқын мен сият ен өйтіп өмір жүрмн азір вооще крзис білмей атыр апарат вообще көрмеймі біліп кетіп қалған адамсыз ғой ол адам аман қала ма оған қалай әсер етеді әсер ете ма жалпы дағдарыс ше жоқ ол емес егер өз тауығын өзі асырап өз жұмыртқасын өзі асырап өзі баклажан өзі қурап жеп жүрсе и өмірлік стандарт сол болатын болса ол мен ойлаймын қатты әсер етпейді оған а вот ответ осы онда ақпараттық тұтынуды шектесең де біраз ұтасың ғой иә бірақ мынандай болуы мүмкін құлан мырза сияқты бірақ сіз жасап жатқан жаңа өніміңізда клиент аз, аз болады да ол сені қиялданып егер кризис бар екен вакуумда жүрген адам ол маман ба әлде кәсіпкер ма соны анықтап алайқшы жоқ просто адам просто адам деген болмайды ғой қалай статусына байланысты ой жұмыстан айырылып қалады или сценарий құратын болса мындай мысалы өткенде қаңтар оқиғасы болған кезінде мысалы менің отбасым кетіп қалды и мен үйде жалғыз қалдым ыы мен бірінші кезекте істеген заттарымс мен е әлеуметтік желіге кірамадың автоматты түрде басқа бірақ ана кітап кітап оқисың басқа қыласың бір сыртқы әлеммен байланыс болмады да сол кезде мысалы адамдар хабарласады да андай бір амансыңдар ма ана жақта бензин жетпей жатыр екен ғой нан жетпей жатыр екен ғой и ананың бәрі маған емен емес алматыда емес сияқты болды да түсіндіріп алдың ба то есть ана ақпатық қараңызшы ү... бұл жерде үш төрт күннің мәселесі ғой ол жердегі тұрғаншы егер сіз өз үйіңізде жалғыз өзіңіз үш төрт ай жатып қалған кезіңізд көретін еді да сіз по любому ертеңі далаға шығып түсінетін не болып жатыр өі деген сияқты неге тамақ жоқ неге магазиндере че то мынадай да болма жатыр деге сияқты мен магазндерге баып жүрдімғой атар аы жүр жо о кезделі боладығо ол әсер етедіғой түсніп атрсызба полем ашық тұрд ғой ал енді қазір егер мынаның біз білмей жаырмыз ғо неше жылға созылатын түсініп отрсыз ба ол жаңағ мысалы өрт жылға созылады ма мысалы мүмкін бес жылға созылады ма мүмкін екі жылда бітіп қалад ма кризистің да, жаңағы үшінші этабында любой адам оны сезеді иә иә бжап сол, сол жаңағы не сияқты ғой коронавирустың кезінде сен ауырмау мүмкін иә корн деп істеу мүмкін бірақ сен торговцтаркелгенде маск кесін да по любому то есть сен жаңағы сенін статус болса кргізбейді деген сияқты со ауылда отырған ауылдағы отырған егіншілікпен ауыл, айналысып жатқан адам қаты сезбейді депойлаймын да мені йткені кризистің несінше қазірш егер неістейтін болса өмірлік сөткен ол и так есігінің алдында өзі бағып отыр қойы бар жаңағыдай огороды бар мысалы ше не істеп отырған енді тек қана сезеді тек базарға барған кезде бір заттардың қымбаттаған ертең бала шағасына бірдеңе алу керек болған кезде сезе бастайды мысалы да узаттардың оқуайан so, үшін. үшінші периодта любой адам сезеді так или иначе қазіргі иә иәтак біз қазір екіншісіндеміз иә иә біз қазір екіншісіндеміз бірақ надеюсь мынандай болуы мүмкін да үшінші период ол тез бітіп кетуі мүмкін кейбір кезде ол жетпей бітіп қалуы мүмкін да бірақ мысалы mm -hmm. үшін қазіргі енді жағдайға рса қарайтын болсақ ұзақ созлатын сияқты ұзақ созлатын сияты да бірақ мәселе мынау да енді бұл мен марғұн ағанң өзінің бетіне айтқанмын как айтайын марон аға да мен қазір сізді тыңдамай жүрмін дедім да өйткені действительно марғон аға айтады да менің позициям екен маран аға былай айтады бұндай кезде лучше паникер болған жақсы дейді да то есть бұндай кезде тез паника ұстап енді хорошоса паника андай бүйтіп а деп паника емес паника ұстап тезірек әрекет жасап жоспарла қателескен жақсы чем паника ұстамай өліп қалғаннан гөрі дейді да енді ол кісінің позициясы сондай мен келісем бір жағынан да бірақ маған мысалы үшін өте ауыр тиді марғұан ағамны тыңдаған кезде ол кісінің несін ана бір мен менің жұмысм сол дейді д мен елдерге наоборот есткім келеді дейді да что дайын болсын деген сияқты ғой енді а жқтөрт болп жтыр ден сияқты әңгіме ғо бұл кісі еді қанша кризисті көрген ол айтуға право обе бұл жерде енді кім қанша ұтылғанына байланысты сияқты қатты әсер еткені мысалы марғанаға бірнеше миллион долларлар мысалы да қатты әсер етті о сразу сезді да мысалы шы ал ол уже сенің қатты біз мысалы ені әлі біз қатты сездік деп айта алмаймын ғой тек қана бизнестегі сауданың несімен ғана сезбесек мысалы да иә сондықтан да мен ойлаймын бұл жердегі мәселе мынау енді әпеш кризисті сенде мысалы тек қана қаржылық деп қарайтын болсаң и макроэкономикалық ә, саяси геосаяси параметрлерге қарайтын болсаң онда действительно қиын мысалы үшін досым сатбаевты тыңдасаң қиын қазақстан мысалы бағана кім тыңдап отырмын досым сатпаев кімнен интервью белі жатыр еркін тәртіп интервью белып жатыр и айтады да мына сөзі ұнады қазір нағыз популярный емес шешімдерді қабылдайтын уақыт дейді да мысалы компаниядағы уволить ететіндерді уволить етесің дұрыс жұмыс істемей жатқан неэффективный емес бөлімдерді жаңа босатасың мысалы да артық помещениелерді сдавать етесің деген сияқты ең непопулярный былай айтқан кезде шешім қабылдайтын уақыт егер тура осы шешімді нормально болып жатқан кезде сен барып сотрудниктеріңе түсінші қазір айлықты азайту керек немесе қазір сені жұмыстан шығару керек десең олар саған қуасың ба деп айтуы мүмкін дейді да бірақ мына кезеңде қазір сені түсінеді дейді әрине түсініп отырмын көріп отырмыз ғой деген сияқты сондықтан қазір бұл жерде анау как будто ештеңе болмағандай мен әлі кризис әсер еткен жоқ деп қуып жүре берсең де болады немесе қазіргі шынымен уже әрекет етсең болады да мысалышы дайындалып шы келісемін иә жаңағы неде мына әңгіме айтқым келп жатқан мынау да сен тыңдасаң болды и өйтіп паника саласаң да болады олда бір модель бірақ енді ол геосаяси жаңағ макроэкономикалық жағдайларғы қарап отырып ішіне құдайды қоссаң болады ше мен мен, мен мен ол міндетті түрде маған көмектеседі өйткені құдай ә, бар понятнодело бірақ қоссаң так хорошо мен не істей аламын онда мен болып жатқан ә, кез келген нәрсені әрине там путиннің себебі бар путиннің жасап жатқан оңбағандығының әсері бар ол мойындау керек бірақ енді сырттан бүйтіп қарайтын болсақ біз қалай есептейміз иә біздің иманымыздағы шарттардың бірі жақсылық та жаманды алладан деген принцип бар мен емысал үшінмаған оңай қабылдауға алла тағалаға шүкір деп айтамын осы не қылғанда мен қандай дәріс алуым керек өйткені мен мына нәрсені түсінемн білемін да өмірде болып жатқан кез келген оқиға адам о төрт нәрсе үшін келеді сенен саған дәріс беру үшін келеді сен немесе емтихан алу үшін келеді ә, сені, ә, сені, ә, сені күшейту үшін келеді или сен сені күшейту үшін келеді или саған бүкіл нәрсені барын беру үшін келеді да сондай ә, адамдар бар да то есть біреу действительно мен ойлаймын да бұл не нәрсе не, не болып отыр екен депші мысалы үшін и сон өмірдің андай бір нәрсесін білемін өмір ә, сен алмаған сабақты алмайынша мысалы мен білемін жасаған қателіктерім жаңа екі қателікті айттым о қажылық қанаған байланысты сол сабақты алмайынша қайтадан келіп жатыр қайталай береді ғой болды ол сабақ ол бір приемға түсе бересің дейсің о сен ол еще өмір андай ғой аямайды да сен бір приемға түсесің мында кейбір футболисттер біздің мен бес этажпен бес таш балаше ғой сол неде ливерпульден ұтылған ғой сегіз де нөл болып сонда бес несі айтты ғой президент вице президенті мыналарға оңбаған екен еге десе аямайды екен деп айтады дейді ғой жаңағы сол сияқты өмір ол қатты аямайды да ол бір приемға түсті ма лақтыра береді сол жерден сол слабый жерден қадала бересің қадала бересің қадала бересің и мен ойлаймын да маған оңай болды а құдай не үшін е е не істегенімді не, не, не де неғылып тұр деп ше мысалы үшін а бірақ мен, мен ойлаймын кризистің бір жақсы жері құдайға жақындатады мені бар ғой мен бір, бір байқағамн сонда тәуее тәубеңе келесің есіңдеылар біледі ғой қанша біз мен Ә, мысалы үшін жиырма миллиондық проекттерді ііі менсінбей жаба салған кездер болған қазір мына жерде жиырма миллион қатты бір қатты жақсы көреміз мысалы үшін ондай проектерді ше то есть ол осы тәубеге келтіреі сен ші одан кейін мынандай қараңызшы кеше кешеде айтып отырмын ғой дағдарыс жиіболып тұру керек қо иә иә дегенде мынау ғой біз үнемі дағдарыста жаңа проект шыққан бізде ататын мысалы қараңызшы ең бірінші дағдарыс қатты қиналып жүрген кезде екі жылдың соңында шоу шықты иә онлайн университет нөмір бір болды екі мың жиырмасыншы жылы карантиннен кейін ба шықты о оның сбс шықты несімен екі мың жиырмасыншы жылы карантиннен кейін мысалы дағдарыс андай бір толғақ па иә дағдарыс үнемі бір жаңа жобалар алып келуге жаңа нәрсені ойлануға и қарасаңыз дағдарыс емес кезде бізде нормально ештеңе шықпай түл ітемміз ғой единственный нәрсе білесіз білесізба дағдарыс емес кезде ттб болды болды иә болды шыққан нәрсенің бәрін ол дағдарыс емес кезде айтып отыр ғой ма? майда жобалардың бәрін жауып жоб тастай береміз менсінбейміз мысалы да өйткені ал, ал қазір тәубеңе келіп алламен байланысымызды күшейтіп тем более еще ораза кезінд қандай керемет кезде келіп жатыр да иә сондықтан мен ойлаймын неге именно кризике байланысты бол кәсіпкерлердің принциптері вообще кәсіпкер кәсіпкер ме сраница жоқ но бірақ жаңағы ескіныра өте жақсы сұрақ қойды басқа бір қызметкер болатын болса бұл сұрақ мынау сұрақ мынау сен осы уақытқа дейін жасаған әрекеттерің осы қазіргі халіңе алып келді бұл сөзсіз иә yeah. бұл сөзсіз құдайға стрелкаңнды бұрсаң болды андай ғой аварияға түстің иә алла тағала сенің береніңді і көремін деп айтсаң болады бірақ сен аварияға не үшін түскенін егер бүтіп артқа қарай қаратын болсаң құдай тағала саған прикол ұстап түсірген жоқ ол ол жерде сен например ремен тақпаған шығарсың может сен ә, тоқсанмен жүретін кезде жүз алпыспен кірген шығарсың может дөңгелегің сенің ауыспаған шығар жүргізуші куәлнікі yeah, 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 сатыалғн шығарсың иә праваы сатып алған шығарсың бүйтіп қарап отырсаң сенің әрекеттеріңнің салдары да ол ол аспаннан түскен сияқты болып көрініп тұр саған ол не фига аспаннан түскен жоқ ол сол сияқты кризис те сенде қазір та сендегі, да, да, сендегі ә, болып жатқан ол қаржылый дағдарыс тем более ә, мен айтатыныда бір рауан аға жақсы айтып еді ә, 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 қуанышұлы сөзіме келісемін деп ше ә, қарыз немесе қаржылық қиын, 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 қиын болу бұл бастағы аварияның сырттағы көрінісі ғана да болды бұл кризис болмаған кезде де болады ғой иә ол конечно қаржылық дисбаланс бар ғой өмірдегі сырттағы жаңағы кассовый разрыв ә, қарыз там не бар несие жоқ несие мен... ол бастағы аварияның сырттағы көрінісі ғана да болды ә. ол бірінші баста пайда болды и мен ана кім изнхоур ма бір ұмытқан айт, біреу айтқан ір жақы де сі айтқан айтып отырмын бір кісі айтқан мыса қараңыз бізде қанша бір алты миллион халықта не бар он алты миллион халықтың алты миллионнда ма несие бар кредит проблема ес қараңыз креди прблема емес егер төлеп жатса төлеп жатсаң проблема емес қой кредит ну жарайды онда қанша а кредит не үшін алдың төрт миллионның несі бар К кредит не үшін шыдамсыздықтан алдың ғой жыдамсыздық қо соғай жоқ қараңыздар мен ондай ондайға не емеспін дайын емеспін ондай сөзге жауап беруге жаңағы кредит жаман анау жаман емес дее бірақ мынау дисбаланс деген мынау дисбаланс деген сен ойлаған нәрседен емес мысалы мысаы несие деген сен таппаған ақшаңа бір зат саты алу ғой кассовыйразрик қой енді ипотеканың бәрі сондай тұр ғой иә оған салатын болсақ онда шамамен бізде сонда 5-6 миллион халықтың басында авария деген түйінге келе алмыз ба сөзсіз ол сөзсаз менде де кредиттер бар мысалышы мен сол кезде ойландым да қазіргі қарасам шығындардың бәрін қарап жатсам біразында мысалы кредиттер бар екен да мысалы енді сол кезде ойландым маған не әсер етті яғни қарасам бағанағы сияқты алланың жазған заңдылықтарынан басқаша жүруім асығуым тез тез болғанын қалауым былай айтқанда өзімнің ішкі нелерім ғой проблемаларым солар маған осы күйге алып келді мені қазір егер оған мен соған бағанағы заңдылықтар бойынша жүрсем менде бұндайлар болмайтын еді так так такбжерде ее салайын бірақ бұл жерде так разбираться балайық қараң разбираться балайық мен айтып берші сіз жерде негізі ағылшынша financial leverage дейді бұндай нәрсені ші то есть кез келген қаржылық кредитті болсын басқа болсын ол financial leverage деп аталады мысалы үшін levереge деген е лееед деген рычаг рычаг то есть ол сені күшейтетін нәрсе мысалы мысал айтайық америкадағы ең көп қарыз лон дейді ғой қарыздың ең көп статьясы бұл университеттерге қарыз оқуға қарыз енді қара сен онда сен егер оқуыңа қарызбен енді грант қой грант деген жоқ та қарыз оқиды да енді сен қара ә, университетке жаңағы бізде ә, ебр адамдарды оқмыны айтқы келіп отырс америкада қары көп бірақ оларда аында проблема жоқ деп айты еле жоқ жоқ айты қарашы маған на мүмкіндік ере бүгін мысалы сәл мылжыдауым ренжімйсіздер енді қабылдаңыздар мына нәрсн не ы ез білгіз келіп жатыр сіздің темаңыз ғой иә мен қазір бүгін аықпай сөйлегім келіп жтыр асықпа сөйлегім келіп жатыр онда не е қылып жатсыздар да анау жоқ асықпай сөйлеп жатқан жоқ сіз ұзақ сөйлеп жатысыз өткенде бір адам прикол астайды да че там нелер рассрочка кетіп қалай болды дейді да типа сондай бизесше ана сен рассрочка болмаса сен істеамайсыңдар ғой дейді де мен айтмн жарым ғой енді адам абай айтады ғой санасы ойш жарым емес депші жарым ғой айтамын да е бүкіл америкадағы білім образованиесі ол рассрочкамен грубо говоря орналасқан да кредитпен жаңағы банктер береді ғой ол ол нормальный нәрсе деймін да қазір талма бұл болады өмірде де болып тұрады ол всегда болатынәрсе мына нәрсені айтқым келеді да қара сен емайсын, да? Ен, ана жерде кредит алмасаң оқи алмайсың да енді анау оқу сенің өміріңді қаншалықты өзгертеді шанс қой енді өм... ә, қары тығу да шансы бар болмаса өмірің өзгеру шансы да бар сондықтан финансовый ыыы ә, рычаг дейді кредит қашан алса болады егер де ол саған тағы да көп табыс алып келуге әсер ететін болса келісемін мен жалғастырышы қуаныш мырза тура осы жерде мен қарадым ғой январдама, ма неде отырдым да сөйтсем менде деген қуаныш мырза алып тастаған ғой кухонный комбайн дейді кофе машина дейді бір нәрсе дейді мынаны не үшін алдым деп өз өзіме жындандым ғой сөйтіп мен мынандай неге келдім де мен потребительский кредиттерден полностью отказ беремін бірақ жаңағы сияқты оқуға төлеуге болады екінші ә, ол недвижимость может өзі с са, са, сақталады сол бағаны алып сата аласың например кухонный комбайнды миллион теңгеге алдың оны төлейсің еще оны сата алмайсың ғой миллион теңгеге ол вообще даже ол сатамын деген план жоқ қой ә, сатамын дегенде план да жоқ немесе бір андай да бір мен сол кезде өзіме айттым да мен енді кредиттерден отказ беремін деп бәрінен құтылғаннан кейін уже нормально болып еще машина алып шықты Yeah, машина yeah, бағасы қымбаттады бәрін иә yeah, иә yeah. иә то есть ол то есть сондықтан да бұл жерде бір нәрсе і ә, не қылмау керек мен басқа тақырыпқа кіріп к жоқ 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 жоқ, жоқ, жоқ. жоқ, жоқ. Құры, біз оны кредит ә, жаман деп жатқан жоқпыз біз. Yeah. біз осы күйге алып келген шешімдерің сіздікін айтып жатырмын yeah, yeah. иә а сз адңызда қазір уже ужекедт о <соқ> атап кетіпватырсыз а мыалы қараңыз мен кредитті ақтап жатқан жоқпн мен қарыз айтып жатырмын қарашы бұл жерде кредит қарыз деп аласыздаршы ол мына нәрсені мына бірдей жаңағы деңгей деген сияқты ғой бұл жердеші бұл ере мынандай нәрсе қарыз жаман қарыз жақсы деген уәж жоқ бұл жерде дисбаланс деген сөз бар дисбаланс деген қандай нәрсе сен егер алдың срок бойынша төлеп отырасың қиналмайсың сенің бойынша бәрі нормально ма окей бұл проблема жоқ мен соған жаңағы өйткені мен ауыр сөз айтып жатырмын ғой түсіндар б сырттағы қаржылық дисбаланстың бастағы авария деп жатырмын бұл жерде мен анықтамсын беріп алум керек етең мен бұл сөзге дұрыс жауап беру үшін да дисбаланс деген нәрсе сол қарыз жаман кредит жаман деген сөз айтып жатқан жоқпын жақсы деген сөз айтып жатқан жоқпын просто дисбаланс төлей алмай қалып жатсаң қай жаққа тығып алса сен сол енді бастағы аварияның несі сырттағы көрінісі ғана жаңағы мысалы үшін білмеймін ә... обычно былай болады да бізде тойға барған кезде и артық ремонт жасаған кезде өмірдегі алғашқы қарыз болады мен анау бір кітап жазамын деген сол кезде алғашқы қарыздың тарихы деген бір не зерттеу жасайын деп да бір жүз адам алып алғашқы қарыз қайдан пайда болды деп менің алғашқы қарызым с өзімді алғашқы қарыз мен қой бизнесіне кіремін деп қадалғанмын да мен мысалы үшін вообще бессмысленный қарыз керек емес қарыз мен таза қарап отырсаң маған сол кезде ә, білмеймін білмеймін қанша екен сол кезде доллар өзі арзан жүз жиырма еді м жүз Жүрім, елу еді білмеймін бір алпыс мың жетпіс мың доллары почему то не білімі жоқ оның сәйкес оны қолданатын не мүмкіндігім жоқ мен алпыс жетпіс мың доллар досымнан помещениесін сатқам соның ақшасын уақытылы ма, мен сатқам ғой таразда болғаннан кейін мен беле тұр қойды алып састамы деп әйтеуір көндіргенмн каким то образом өзімнң емес ақшамды Та, білмейтін бизнеске біл, түсінбейтін есепке салып қадалдым да енді қарап отырсаң құдай берген сияқты да ана қарызшы иә құдай берді да бірақ менің цепочка ақымақтығым бар да мына жерде өзімнің сондықтан мен ойлайтын нәрсем қазір қазір егер мына кризис кезінде і қандай да бір жағдай болып қиналып жатқан болатын болса бұ, бұ, жақ, бұл жоқ бұл білу керек бірінші нәрсе сол сенің осы уақытқа дейін аварияларыңның нәтижесі да ол то есть ол кризис не при чем по идеекриис ол тездетті да просто о тездетті соны көрсетті ғой көрсетті мысалы үшін сен например ә, біліміңнің аздығы қабілетіңнің аздығы болмаса жаңағы барлық жер таныс көке жекемен істеп жатқан болатын болсаң ә, сенің нең осы бір жағдайың мен бір мысал берейін тендермен вопрос шешіп жүрген жігіттерді танимын мене кризисте қатты қиналды да сонда келіп маған сарайды ғой бұлардың выходтары манадай да келесі жолы ы ә тағы қайрда шешірек болады деген кептема келеді да айтамы да жігіттер сен байқаған жоқсың ба дейм сі өзгерті деп п байқаған жоқсың ба деймін да сен уже осы темаң ғой сен қай жаққа тыққан еще андай қарыздар бар да бір жүз миллион екі жүз миллион қарыздар бар айтамын да сенің осы тек қана таныспен ғана тек қана связьбен ғана ақша табамын деген моделің ғой сен қазызға тағып жатқан сен деймін да егер сен ол модель болмаса сен білмеймін базарда сатсаң да сен бұндай қарызға кірмес пе едің сенше сондықтан да мен ойлаймын мынау кризис бұл кәсіпкер болсын кәсіпкер емес болсын бұл бір саралайтын мүмкіндік сияқты да осы уақытқа дейін егер қиналып жатқан болса мен қай нәрселерімде сбой болды ол нәрселерді мен қалай жөндесем болады ол скорее всего сенің марғұн ағаның жаңағы үш жауабына по қайтып келеді біріншісі өзіңе ә, салмаған ақшаң дамытуыңа осы жерде мен турлықтың бір видеосын беремін салыңызшы пожалуйста иә турлықтың видеосын беремін инвестицияға байланысты айтады да біріншісі ә, біліміңе салмағаның екіншісі сенің окружениеңа салмағаның иә мысалы үшін мен де қарадым ә, мәкең де біледі ғой қазір мен баяғыда ә, кредит жоқ кезде адам араласпайтын о деп ол урмейдің кезінде де болған жағдай кеше мәкеңге бір жігіт болтной жігіт келіп сосын айтмы да амандаса ы олда мені жақтармай өтіпбаратыр нді сөйті әке атып отырмы ғой кезіде қуыпжүргемндеймін а ман миллон доллар мес б бес жүз дллар инвесиция келгенде менсінбей қуып жіберемін да ол кезде сондай не болған ғой мен қаншадан айырылдым да мысал үшнмәселе миллион бес жүз мың доллар емес қой қандай жақсы адам мүмкіндік беретін беді мыс алдым мен и ә, үшіншісі действительно бір саяхат жағынан бір көру жағынан өйткені адамда бір серпілніс керек сияқты да сондықтан кризис осыған бір пересмотреть еткенге қайтадан бір қарауға қайтадан зерделеуге мүмкіндік сияқты гемоглобинім түсіп глюкозам азайып көп сөйлегенімді кешіресіздер жоқ керемет қуаныш мырза рахмет әдемі ашып атырсыздар ар енді бұ жатдікі ма әке басқа не істейміз құрсын неменеге асықамыз передача біздікі кейін айтамыз иа ста кризисқе қатысты кризис егер сен қиналып жатқан болатын болсаң не үшін қиналып жатсың осыны саралап қайтадан қарайтын мүмкіндік деп мен ойлаймын осы тезизті қайталаған кризис өміріңе қайта қарайтын иә қайта қарайтын сәт и сен қайра қайталамаған сайын келесі кризисте тура сол қателікпен қадаласың айтып қояйын жүз процент почти mm -hmm. сен yeah. қалам. егер жөндемесең дұрыс пай ма әке и аланмырза мен все таки өзүм ойымда қаламын эгерде адам қазір жұмысында өзі до миллион теңге табатын болса ешқандай да кризисті ойламай жаңалықты қарамай бір нәрсені қарамай енді үшінші фаза келген кезде сол келген кезде көреміз может бәріне әсер етсе ал қазір өзіңіздің дамуыңызға өзіңізге өзіңіздің бір сағаттағы табатын ақшаңызға назар аударыңыз ал кәсіпкерлер болатын болса кәсіпкерлер ә, бағанағы анализ точка асын есептеп барлығын қандай точка безубыточносын анықтап вот соны выживать етіп ә, дәл қазір по нулям шықса менің ойымша нарық соныкі болады сол ә, мен кәсіпкерлік тұрғыдан өзіме айтайын мысалы енді бизнеспен айналысып жүргеннен кейін біз өте зонаға отырып алдық негізіше ақша келген сайын комфортный зонаға отырып алдық та әрекеттер жасамай қойдық керісінше мен қазір қуанып отырмын мына проблеманы шынымен жақсы көріп отырмын да мен иә өйткені көрген сайын мен қазір именно өзімнің шынымен анау уже формаға кіріп жатқанымды сезіп жатырмын да уже басқаша уже ойланасың пландар құрасың әрекеттер жасайсың попыткалар көбейе бастады уже ше ал бұрын айтып отырмын ғой кәдімгідей комфортный зонаға отырып алып анау мынауларды уже менсінбейтін кез кетіп қалған кезін шынымен қазір осылай тәубама түсіргеніне и қазір әрекет еттқаныа қатты қуанып отырмын ғы, бұл логика салса қазақстан мұнайы тезірек таусылу керек болып тұр вообще күшті болар еді дым сіз ес ғалым ретінде қалаораман точка ойын деп тұрс сене жоқ ғалым ретінд ондай не емес мен қарапайым адам ретінде до конца тындамыз жүміз мен ылай ойлаймын да неге қатыстым кез келген дағдарысте елдің масштабында қарайтын болсақ кез келген дағдарыстан шығудың бірден бір заты ол орта таптың мықты болуы ғой мысалы орта класң иә орта ктаптың мысалы там самянсинң мынадай бір мысалы болды кез келген дүниені сындырсаң ортасынан сынады дейді ең бір әлсіз тұсы ретінде егер мысалы біздің экономикада шынымен орта тап мықты болатын болса ысатам орташа жалақының өзі болсын басқасы болсын онда біз көптеген экономикалық дағдарыстарға болсын басқа дағдарыстарға төзімді болар ермекк шыдамды бола ал бізде көбінесе сол жаңағы ә, орта тап жоқта кедейлер бар сосын байлар бар екеуінің арасындағы алшақтық барған сайын өсіп бара жатыр содан туындап жатыр да проблема еествен yeah, енді осыны жеке тұрғыдан қарайтын болсақ бұл жерде тура солай ғой менің мысалы там білмеймін жаңағы белгілі бір ерекшелейтін қасиеттерім бар шығар менің мүмкін бір қандай да бір кемшіліктерім бар шығар бірақ менің бір жаңағыдай орта әрекеттерім бар да соларды күшанаты әрекет па иә стандартты кәдімгі қарапайым жаңалық емес ноухау емес қарапайым стандартты әрекеттер істейтін болса білемін мысалға там күнде тұрып жаттығу көрсейн десе ол бір жаңалық емес қой бірақ дәл осы жаттығулар сенің мысалы там денсаулығыңдағы дағдарыстан алып шыға алады да иә тура сол сияқты мысалы там қаржы табуға келген кезде ол миллиондар емес та сен бір ай сайын он мың он бес мың теңгені жаңаы үнемдеп отырған болсаң жаңағыдай өзіңнің жаңаы біліміңе салып алған болсаң мін осы осындай қарапайым әрекеттер деп ойлаймын да орта әрекеттер керемет кәдімгідей Құл, мен, мен, Шо, өткләсіп, сеніп, сеніп. мен менің сөздерім сіздердің сөздеріңізден шықты ғой тамыры сол жақта ғой действительно ғалымсыз да ескен мырза ә қазақты мағна өткені <голу> иә ғалым деген атты құнсыздндырып жүрген адамсыз иә рахмет мырзалар бүгінгі эфир бір четкий болды ма мәке сіз үшін күшті четки болды десең жоқ анаы тыңдау керек адамдар обязательно тыңдау керек бұл қашан ашыады мәке бес рет тыңдағанда ашылады сондай мен қа ана не режиссер сондай кодпен істедім кодпен жасадым бір тыңдағанда бөлек екі тыңдағанда бөлек асықпай тыңдау керек сияқты рамазан ғой ақырғы асықпай че байқаған шығарсыздар уақытси мына мырзалардың қалай сөйлеп жатқанына сондықтан бүгін осы жерге шейін көрсеңіздер керемет оразаларыңыз қабыл болсын иә сіздердің оразаларыңыз қабыл болсын мырзалар ұстаған оразаларыңыз ал келесі бағдарламада жүздескенше сау болыңыздар бүгінгі эфир үшін рахмет